саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – білімдерді ұсынудың жаңа модельдері. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші қарастырылатын сұрақ – білімдерді ұсынудың жаңа модельдері. Екінші сұрағымыз – шешімді қабылдаудың кейбір әдістемелері. Жалпы білімді ұсынудың екі моделі бар. Біріншісі формальды модельдер, екіншісі формальды емес модельдер. Формальды емес модельдерге семантикалық және реляционды модельдер жатады. Әрбір формальды емес модель нақты пәндік облыстар үшін сәйкес келеді. Және сол себепті олар әмбебап болып табылмайды. Ал формальды модельдер әмбебап болып табылады. Сондықтан біз көбінесе формальды модельдерді қолданғанымыз ыңғайлы. Ақпараттық жүйе үшін білімді ұсыну жүйелерінің модельдерінің келесідей негізгі түрлерін пайдаланады. Бұны енді кейбіреулеріңіз өздеріңіз білесіздер. Фреймдер, предикаттарды есептеу, өнімдік жүйелер, семантикалық желілер және анық емес логика. Білімді ұсынудың фреймдік моделі объектілер кластарын сипаттаудың негізін құрайды және бір типті объектілер, яғни процестер, оқиғалар, құрылымы мен мінездемелерін сипаттау үшін ыңғайлы объектілер фреймдермен сипатталады. Фрейм деп отырғанымыз ағылшын тілінен аударғанда рама дегенді білдіреді. Бұл білім көрсету бірлігі. Ол бұрын есте сақталған және оны қазіргі жағдайға байланысты нақтылауға болады. Фрейм – бұл білімді көрсету үшін арналған қандай да бір құрылым. Оны сәйкес мәндермен толықтырғанда, ол нақты факт, оқиға немесе жағдай сипаттамасына айналады. Әрбір фреймді ерекшеленген төбелермен байланыстардан құралған семантикалық желі ретінде қарастыруға болады. Фрейм – объект немесе құбылыстың негізгі қасиеттерін көрсетеді. Объектінің жеке мінездемелері фрейм слоттары деп аталады. Фрейм желілер басқа фрейм желілердің слоттарын мұраға ала алады. Екіншісі – предикаттардың есептелуі. Предикаттардың есептелуі пікірлердің классикалық есептелуі болып табылады. Мұнда әрбір пікір ішкі құрылымы жоқ бір тұтас бірлік ретінде қарастырылады. Предикаттар есептелуін белгілі бір пәндік облыста қатынастарды көрсету үшін қажетті формальды тіл деп те алуға болады. Предикаттардың есептелуіндегі ең негізгі элемент предикат, яғни айнымалы пікір. Оның мәні ақиқат немесе жалған болып табылады. Келесі өнімділік моделі. Өнімділік модельді, яғни ережелерді қолдану арқылы білімді ұсыну. Білімде мынадай қосымша түрінде ұсынуға болады. Егер шарт, онда әрекет. Шарт дегеніміз үлгі сөйлем. Ол бойынша білім базасында іздеу жасалады. Ал әрекет дегеніміз іздеу сәтті аяқталғанда орындалатын әрекеттер. Басқаша айтқанда, ереже негізінде жасалған сарапшы жүйелерде пәндік білім ереже жиыны ретінде беріледі. Олар ағымдағы жағдай жөніндегі фактілер тобымен немесе біліммен тексеріледі. Ереженің егер бөлімі фактімен қанағаттанса, онда бөлімдегі әрекет орындалады. Бұл орындалған кезде ережеге іске асты делінеді. Келесі семантикалық желілер. Семантика тұрмыс түсінігінде іс-әрекет сөзінің мағынасын білдіреді және тағы басқа. Кейде түсінік ретінде абстракты және нақты объектілер қатысады. Ал қатынас типтік байланыстар, яғни ол бұл бар, жатат, себебі болып, кіру, бір нәрседен тұру және тағы басқа сөздерден тұрады. Семантикалық желілердің мінездемелік ерекшелігі болып, қатынастың мынадай үш түрі саналады. Біріншісі класс, яғни кластың элементі. Егер мысалға гүлді алатын болсақ, гүл раушан гүлдер класына жатады. Енді оның қасиеті, яғни мағынасы. Түсі сары, яғни раушан гүлінің түсі сары болады.
Ал енді класс элементіне мысал келтіретін болсақ, Раушан қандай түс? Қызғылт түс. Семантикалық желілер классификациясының келесі түрлері болады. Яғни ол қатынас түрлерінің саны бойынша бірнеше түрге бөлінеді. Біртекті, яғни жалғыз қатынас түрімен белгіленеді. Біртекті емес, әр түрлі қатынас түрімен. Ал қатынас түрі бойынша ол бинарлы, екі объектіні қосатын қатынас, немесе энарлы, екі түсінікті қосатын негізгі қатынастар. Семантикалық желілерде келесі қатынастар жиі қолданылады. Мысалы, типтің байланысы бөлім, толық. Класс, қосалқы класс, элемент оның жиынтығы болып есептеледі. Функционалдық байланыс. Кейде баяндаушы арқылы анықталады. Өңдейді, әсер етеді және тағы басқа. Сандық қатынастар. Яғни көп, аз, тең дегенді білдіреді. Кеңістікті. Алыс, жақын. Атрибутивтік байланыстар. Қасиеті болу керек, мағынасы болу керек. Уақытша, уақытқа байланыс, ерте, кейін, логикалық байланыс, және, немесе, емес, лингвистикалық байланыстар, және тағы басқалар болып бөлінеді екен. Екінші сұрақ бойынша, барлық басқарушылық шешімдер қабылдаудың әдістерін үш топқа біріктіруге болады. Бейресми әдістер, ұжымдық әдістер, және сандық әдістер. Бейресми әдіс дегеніміз бұл жинақталған тәжірибені ескере отырып, баламаларды теориялық талдау жолымен басшының оңтайлы шешімдерді таңдауының логикалық тәсілдерімен әдістемесінің жиынтығы. Көбінесе бейресми әдістер менеджердің интуициясына негізделеді. Жедел қабылдануы олардың артықшылығы болса, қате шешімдерді таңдаудан кепілдік бермеуі кемшілік болып табылады. Кейде интуиция менеджерді де отырғызып кетуі мүмкін. Яғни менеджердің интуициясына байланысты болады бейресми әдісте. Екінші, басқарушылық шешімдерді қабылдаудағы ұжымдық әдістің негізі жайы осы рәсімге қатысушылар аясын анықтау болып табылады. Әдетте бұл құрамына басшылар да, орындаушылар да кіретін уақытша ұжым. Мұндай топты қалыптастырудың басты критерийлері құзыреттілік, шығармашылық міндеттерді шешу қабілеті және коммуникабельділік болып табылады. Топтық жұмыстың ұжымдық нысандары әртүрлі болуы мүмкін. Отырыс, мәжіліс, комиссиядағы жұмыс және тағы сол сияқты. Яғни ұжымдық әдісте көбінесе топтармен жұмыс жасалынады. Басқарушылық шешімдерді ұжымдық дайындаудың миға шабуыл сияқты әдісі қазіргі кезде кең таралған. Егер күрделі мәселені шешу қажет болса, оны шешудің өз шешімдерін ұсынатын адамдар тобы жиналады. Миға шабуылдың негізгі шарты идеяларды еркін генерациялау үшін барынша қолайлы жағдай жасау. Оған қол жеткізу үшін алғашқыда қандай болып көрінгеніне қарамастан идеяны сынауға тыйым салынады. Барлық идеялар жазылып, содан соң ол мамандармен талданады. Келесі әдісі ұжымдық әдістің Дельфи әдісі. Бұл көп турлық анкеталау рәсімі. Әрбір турдан кейін анкеталаудың деректері түзетіледі. Және алынған нәтижелер бағалардың орналасуын көрсете отырып сарапшыларға хабарланады. Бірінші турда анкеталау негіздеусіз жүргізіледі. Екіншіде өзгелерден оқшауланатын жауап негізделуі тиіс, немесе сарапшы өз бағасын өзгерте алады. Бағалар тұрақтанған соң сұрау салу тоқтатылады және сарапшылар ұсынған немесе түзетілген шешім қабылданады. Келесі жапондық кингюсю әдісі, яғни ол сақиналық деп аталатын шешім қабылдау жүйесі. Оған сәйкес қарастыруға жаңашылдық жобасы дайындалып, талқылау үшін басшы құрастырған тізім бойынша тұлғаларға беріледі. Әркім ұсынылған шешімді қарастырып, жазбаша түрде өз ескертпелерін беруі тиіс. Содан соң мәжіліс өткізіледі. Оған әдетте басшыға пікірі онша түсінікті емес мамандар шақырылады. Сарапшылар өз шешімін жеке қалауларына сәйкес таңдайды. Егерде олар сәйкес келмесе, қалаулар векторы пайда болады. Ол келесі қағидалардың
көмегімен анықталады. Яғни, дауыстардың көпшілік қағидасы. Жақтаушылардың саны ең көп шешім таңдалады. Диктатор қағидасы. Топтың бір тұлғасының пікірі негізге алынады. Курно қағидасы. Коалиция жоқ, яғни сарапшылардың санына тең шешімдер саны ұсынылатын жағдайда пайдаланылады. Бұл жағдайда жеке-жеке алғанда ешкімнің мүддесіне қысым жасалмайтын дара, ұтымдылық талабына сай келетіндей шешімді табуымыз қажет. Келесі Парето қағидасы. Барлық сарапшылар бірыңғай тұтастықты бір коалицияны құрған кезде шешім қабылдау үшін пайдаланылады. Бұл жағдайда жалпы мақсатқа жетуде оларды біріктіретіндіктен топтың барлық мүшелеріне бірден өзгерту тиімсіз болатындай шешім оңтайлы болып табылады. Келесі қағида Эджворд қағидасы. Егер топ бірнеше коалициядан тұрып, олардың әрқайсына өз шешімін бұзу ұтымсыз болатын жағдайда пайдалануға болады. Коалициялардың қалауларын біле отырып, бір-біріне нұқсан келтірмей, оңтайлы шешімді қабылдауға болады. Соңғы әдіс сандық әдістер. Жалпы сандық әдістердің негізінде ақпараттың көп көлемін өңдеу арқылы оңтайлы шешім таңдауды ұйғаратын ғылыми тәжірибелік көзқарас жатыр. Үлгілер негізіне қаланған математикалық функциялардың тұрпатына байланысты олар былайша жіктеледі. Сызықтық үлгілеу, яғни сызықтық тәуелділіктер пайдаланылады. Динамикалық бағдарламалау міндетті шешу барысында қосымша айнымалыны енгізуге мүмкіндік береді. Ықтималдық және статистикалық үлгілер бұқаралық қызмет көрсету теориясының әдістерінде қолданылады. Келесі ойындар теориясы. Түрлі бөлімшелер мүдделерінің үйлеспеуін ескеруі тиіс шешім қабылданатын жағдайды үлгілеу. Келесі соңғысы еліктеме үлгілер. Шешімдерді іске асыруды тәжірибе түрінде тексеруге, бастапқы алғы шарттарды өзгертуге, оларға қойылатын талаптарды нақтылауға мүмкіндік береді. Сандық әдістерде осындай бірнеше түрлері қарастырылады. Енді жалпы дәрістің бекіту сұрақтарына тоқталатын болсақ, бірінші, білімдерді ұсынудың модельдерін атаңыз. Жоғарыда аталып кеткен модельдердің әрқайсына жеке-жеке мысал келтіре отырып көрсетіңіз. Екінші, шешімді қабылдаудың әдістемелеріне жеке-жеке тоқталыңыз, және оларды бір-бірімен салыстырыңыз. Назарларыңызға рахмет.